Жаңалықтарым жалғастырамыз. Көп тілділік бүгінгі заманның кезек күттірмейтін талабы. Күнгейлік өңірде бас қосқан Еуразиялық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымымен Қырғызстан, Тәжікстан сынды мемлекеттерден келген педагогтар осылай деді. Халықаралық ғылыми конференцияда оқушылардың функционалдық сауаттылығын дамыту мәселелері егжей-тегжейлі талқыланды. Шараны ұйымдастырған өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының өкілдері, білім саласы қызметкерлерінің алқалы жиыннан тілшіміз сөз сөптайды. Тілменен түйілген тіспенен шешілмес. Жаһандану дәуірінде ғұмыр кешіп отырған қазіргі жас ұрпақ үшін көп тілді меңгеру аса маңызды міндеттердің бірі. Адам баласының рухани байлығы, тәрбиесі, білімі бәрі де тіл арқылы жетіледі. Яғни сөздік қоры жоғары, ұшқыр ойлы ұрпақ қана келешегімізді кемелдетпек. Жақында ғана қабылданған ұлт жоспары нақты 100 қадам. Осы жоспардың өзінде де мынау жоғары кластарда, сосын жоғары оқу орындарында жаратылыстану пәндерін осы ағылшын тіліне бірте-бірте оқыту кезең-кезеңмен көшу жөнінде мәселе қойылған болатын. Бұл да осы білім саласында көптілікті енгізудің жасалып жатқан мәселе. Ұрпағы білімді халықтың болашағы бұлыңғыр болмайды. Жас өскінге өнегелі тәрбие мен сапалы білім беру бүгінгінің мақсаты. Ал талапқа сай ұстаз даярлау ісі жоғарғы оқу ордаларына жүктеліп отыр. Көп тілді саясатты ұстанған бірегей білім ордасының бірі Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті осы үдеден шыққан. Бізге не керек? Маман ретінде біз сол шешу механизмдары керек. Сол механизмді енгізу керек, соны планға, жоспарға қосу керек. Благодаря вот этим 21 программам, которые проводятся на английском языке, у нас 18 программ совместных с нашими партнерами зарубежными. Көп тілді тұлғаны қалыптастыру, көп ұлтты еліміздің бірлігінің нышаны. Өркениет көшінде бәсекеге қабілетті мамандарды даярлаудың алғы шарты. Бүгінгі шараға жергілікті билік өкілдері де бей-жай қарамады. Елбасымыз бастап үштілдік әдістемені енгізу білім саласында ертең мына 30 бәсекелес жоғары елдің қатарына кіру үшін өздеріңіз білесіз, негізгі көрсеткіш ол білім саласы. Сол себептен білім саласына өте қатты көңіл бөлінуде. Президентіміздің негізгі мақсаты мектептер білім саласы Европа стандартқа бейімдеу үшін бізде әрине Европа стандартына қандай, оның құрылымы қандай, қаншалықты біздің стандартқа оның сәйкестігі бар ма, жоқ па. Ол мысалы біздің оқулықтарымызбен қалай сәйкестендіруге болады. Әрине бізде осындай білім жетілдіру курстан өттік. Енді билингвалдық жүйе нақты болмаса да, соның ішінде үштілдік аясында бізде жаңа 10-15 мұғалімдеріміз осы бағытта курсқа өтіп келген еді. Бүгінде білім саласын қарқынды дамытпаққа үкімет тарапынан қыруар қаржы бөлінуде. Есел еңбектің өтеуі болар, жас ұрпақты білімнәрімен сусындатқан ұстаздар қауымы жыл сайын өз білімдерін толықтырып отырады. Тіпті шетелдік әріптестермен де тығыз байланыс орнатқан. Азыр Қырғызстан бойынша бір 50-ге жақын мектепті көп тілді білім беруіні пилоттып, ішке ашыруыны пландап, азыр біздің педагогтар, ошол мектептердің педагогтору бірнеше тілді жана предметті интеграциялап оқыту бойынша курстардан, семинар тренингтерден өтіп атышат. Жиында билингвальды білім беру әдістемесін жетілдірудің өзекті мәселелері талқыланды. Жаңашылдық идеяларды ортаға салған шара педагогтарға әдістемелік көмек берді. Озық ойлы ұрпақ тәрбиелеуді мақсат тұтқан халықаралық жиын 2 күнге созылмақ. Гүлсанат Қалмырзақызы, Ерлан Тұралиев, Жазира Алекерова, Оңтүстік ақпарат.